Sәлеметсіздер ме достар? Бүгінгі сабағымызда біз сөздер саны деген проблеманы шешеміз. Яғни, бір жол берілген, бұл жолда қанша сөз бар екендігін есептейміз. Сұрамызға баста, сұрақты оқумен бастайық. Бос орындармен бөлінген сөздерден тұратын жол берілген. Құрамында қанша сөз барын анықтаңыз. Есепті шешу үшін count әдісін қолданбаңыз. Count білетін болсаңыз, қанша рет бос орын бар екенін есептей алатын едік. Count пен өте оңай болатын еді. Оны көрсетемін. Бірақ деген біз count пен есептемеуіміз керек. Яғни formды қолдануымыз керек болады. Onu da көрсетемін сізге. Бірінші тестімізді оқумен бастайық. Hello World берілген, бізге 2 шығады. Мен екінші тестті қазақша сенің көзің деген әндегі сөздер мені алмастырдым. Негізі бұл жерде Jingle Bells'тің сөздері тұр еді. Енді оқушылар, мен сізге қолданбаңыз деген count пен қалай есептейміз, соны көрсетейін. Мысалы, ең бірінші біз бір сөзді қабылдаумен бастаймыз. Бұл үшін adding input деп бастайық. Бұл сөзді string жол түрінде қабылдайды. Ondan кейін print count қалай есептейтін едік? Қалай қолданатын едік? a.count жақшаның ішінде бос орынды қоямыз. Сақтаймыз. Yani жүргіземіз. Мысалы, Hello World деп жазайық. Hello World деп жазайық. Ол кезде бізге 1 деп берді. Неге? Бос орынның саны Hello World'da 1. Біз онда не істеуіміз керек? Жоғарыға қосу 1 деп беруіміз керек. Yani сақтаймыз, жүргіземіз. Екінші ретте Hello World деп берейік. Көргеніңіздей 2 деп тұр. Bunu tағы бір екінші тестімізбен жасап көрейік. Сенің көзің түпсіз терең. Жақсы. Bunu қолданған кезімізде көргеніңіздей 4 сөз деп тұр. Енді бірақ біз білгеніңіздей count'ты қолдана алмаймыз. Яғни мен бұл функцияны жасамайтын етіп қоямын. Енді біз forмен бірге есептеу үшін бізге баста бір айнымалы керек болады. Бұл айнымалы неге керек? Бұл айнымалыға біз деген қанша сөз бар екендігіне қосып кетеміз. Яғни бұған бір n деп берсек болады. N баста 0. Яғни 0 сөзбен бастайық. Енді біз for cycle қолданамыз. Онда for I in range. For I in range деп жазайық. For I in range'imiz біздің 0'dan бастайды. Себебі білесіздер, pozitif indeks 0'dan бастайды. Екінші болса, бұл жерде менің сізге ұсынысым әмеше 1 деген біз деген жолды for I in range немесе while cycleмен бірге қолданған кезіңізде екіншісіне, яғни аяқталатын жеріне len берсеңіз сізге ыңғайлы болады. Себебі бұл жерде a-ның деген ұзындығы әр ретінде өзгеріп кетуі мүмкін. Bunu мен сізге қысқаша бір көрсетейін. Мысалы, print len a desek. Len білесіз. Len әдісі. Мысалы, hello деп жазайық. Бізге көргеніңізде 5 деп береді. Yani for'дың ішіне мен 5 деп қойсам 4-ке дейін. Яғни 0, 1, 2, 3, 4 болып кетеді. Немесе тағы бір рет жұмыс жасатып көрейін. Computer деп жазған кезінде мысалы маған 8 деп береді. Yani бұл жерде 8 әріп бар. Бірақ біз деген for'дың ішіне қолданған кезімізде 7-ге дейін есептейді. Себебі for'дың ішінде екінші сан толық деген көрсетілмейді. O санға дейін индекс алынады. Yani мен бұл жерге for I in range 0'dan бастайды. Len a desem болады. Yani мысалы computer деп берген кезімде yani бұл жерде 7-ге дейін есептейді. Индекс 7-ге дейін есептейді. Біздікі бір-бірден көбейіп кету керек. Онан кейін қосып қоямыз. Енді біздің жолымыздың ішінде бос орын бар болса,
ol üçün if қолдануым керек болады. If a i degenimiz her bir indeksi 0, 1, 2 dep ketedi. I boş orunga teң bolsa, yani boş orunga teң bolsa, onda ne boladı? N kosu tenglik 1. Yani n her retinde 1 köbeyedi. Bugan belgilep ketsek de boladı. N teң n kosu 1 degen managa keledi. Yani n her retinde 1 köbeyedi. Ondan keyin bolsa en sonunda biz ne etmemiz gerek? Print n. Yani n'ni çıkarıp bermemiz gerek. Başka türde bolsa n kospayt degen managa keledi. Sonuç üçün men else iş koldanmadım. Endi men saktayman. Yani jürgüzemin. Bul jerge basta birinci testimiz hello world'da жазып көрemiz. Hello world. Көргениңиздей, маған 1 деп берді. Маған бірақ 2 деп беру керек. Бұл үшін болса біз екі түрлі нәрсе істесек болады. Біріншісі print n қосу 1 десек болады. Ең соңында немесе n'ді 1-ден бастатсақ та болады. Онда біз мына жерге n'ді 1-ден бастатайық. Yani сақтаймыз, жүргіземіз. Hello world деп жазамыз. Көргениңиздей бізге 2 деп берді. İkinci testimizin sözlerini ta жазып көрейік. Көргениңиздей бізге 4 деп беріп тұр. Яғни мен сізге тағы бір рет шешімді түсіндіріп өтіп кетейін. Біз әрбір индексті, яғни әрбір жазылған символды деген бос орын бар болса, яғни ол жерде бір бос орын бар болса, бізге әр ретінде 1 қоссын деп айттық. Endi 1-ден бастаттық. Неге? Себебі ең азынан 1 söz беріледі. Яғни 2 söz болған кезінде біздің n'imiz плюс 1 қосады. Onun үшін яғни ең бастапқы сөзге екіншісін қосады. Onun үшін біз бұл жерде endi 1-ден бастаттық. Ең соңында да her ретінде бос орын тапса 1 қосарды еттік. Бұл жерде len a деген әдісті қолдандық. Неге ленді қолдандық? Себебі біздің сөздеріміздің немесе жолдарымыздың ұзындығын білмейміз. Бұл ұзындықты өзі деген табады, өзі біледі. Соған байланысты индексті соған қарай үлкейтіп, кішейте алады. Шешімге түсінген шығарсыз деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз бар болса төменге жазып қалдырыңыздар. Сау болыңыз.